Қырғыз президенті Садыр Жапаров Қазақстанда болып жатқан жағдайға байланысты 4 облысқа көмек көрсету туралы шешім қабылдапты. Бүгін Қостанайға қырғыз елінен бауырлас қазақ еліне жәрдем деп жазылған жүк тиеген ондаған көлік келді. 2500 шақырым жол жүріп, 3 тәулікте тобыл өңіріне жеткен қырғыз ағайындар 30 тонна гуманитарлық көмек көрсетті. Еліміздегі су тасқына бауырлас мемлекеттерді де бейжай қалдырмауда. Қырғызстаннан Қостанайға 30 тонна жүк көлігі келіп жетті. Қырғыз ағайыны бізбен бірге екендіктерін білдіріп, азық-түлік, дәрі-дәрмек, төсек жабдық, керекті заттардың бәрін жеткізіп берді. Қырғызстаннан жөнелтілген жүк сол сияқты Ақтөбе, Атырау, Батыс Қазақстан облыстарына да жетті. Онда азық-түлік, жылы көрпе, киім, кешек бар. Жардам беру мақсатында Қырғызстан елінен 15 жүк көлігіне тиелген гуманитарлық көмек 2500 шақырым жол жүріп келді. Бүгінде су тасқынынан зардап шеккен елді мекендерге жеткізілді. Жалпы жүктің салмағы 300 тонна. Қостанайға 30-дан аса тоннасы жеткізілді. Адамдарға көмек керек. Сондықтан бауырлас елдегі қиын жағдайға бейжай қарап отыра алмадық. Сол сияқты Қостанайға Жамбыл облысы Меркі ауданынан да азық-түлік, дәрі-дәрмек, аяқ-киім және басқа да су тасқынына қажетті құрал-саймандар тиелген жүк көлігі келді. Күшіміз бірлікте ұранына үн қосқан тараздықтар сындарлы сәтте бірліктің нағыз үлгісін көрсетті. Меркі ауданының тұрғындары барлығымыз жабыла отырып, жабыла көтерген жүк жеңіл дейді. Осылай гуманитарлық көмек жинастырдық. Қазіргі таңда мынау фураның ішінде 25 тонна затымыз бар. Ішінде қанып бар, дәрі-дәрмек бар, киім-кешек бар, халыққа қазіргі таңда дәл қазірде керек заттың бәрі бар. Сонымен міне осында 2400 километр Меркі ауданынан осы Қостанай қаласына қазіргі таңда келіп жеттік. Халықтың аманатын аман есен алып кеп жеткіздік. Айта өтсек, осындай қысылтаяң шақта бір жұдырықтай жұмылып жатқан жастардың саны көп. Мәселен, облыс бойынша 3,5 мың ерікті су тасқыны салдарын жоюға атсалысып жатыр. Жалпы бізде еріктілер ретінде қатысқан облыста 3,5 мың адам қатысты. Осы соңғы Тобыл өзенінің тасуына байланысты жұмыстарға 1700 адамда еріктілер қатысты. Олар яғни әскерлер мен мемлекет қызметкерлер мен полиция қызметкерлерімен бірге 3-4 күн бойы барлығы жұмыс істеді. Негізгі жұмыстары құмдарды мүшікке салып дайындау болды. Сол жұмысқа тартылды. Гуманитарлық көмек 3 фура келді. 40 тонна көлемінде негізгі келген көмектер ол тамақ және бірінші қажетті заттар. Барлығын осы бізде қалада екі гуманитарлық көмек қабылдау пункт ашылған. Соның негізгісінде қазір тұрмыз. Бірінші бүгінгі кезде келген алыстан келген бірінші гуманитарлық көмекті осы жерге түсіріп жатырмыз. Сырттан келген көмек ол Астана қаласынан және Жамбыл облысының Меркі ауданынан үлкен фурамен көмек келді. Айта кетейік, Қостанайда екі гуманитарлық көмек қабылдау пункті ашылды. Екі тәуліктен бері жан жақтан ол жерлерге көмек жеткізілуде. Айдана Манатқызы, Диар Ахметшин, Қостанай телеарнасы.